Блокпостар алынган аумақтан өтіп, басқа қалалар мен ауыл аймаққа сапарға шығатын жеке көлік жүргізушілерінен коронавирустың бар жоғын көрсететін ешқандай анықтама талап етілмейді. Тіпті рөлдегі жүргізушінің де көліктегі жолаушының да дене қызуы тексерілмейді. Сөйте тұра елдің бас санитар дәрігері Айжан Есмағамбетова қонаққа бармаңыздар, қонақ шақырмаңыздар деп ұсыныс айтып отыр. Өйткені елде карантин режимі де вирус жұқтырғандардың саны да әлі басылған жоқ. Айжан Есмағамбетованың былай деп алаңдауына негіз бар. Осы уақытқа дейін Қазақстанда індеттің бұл түрін 11,500 адам жұқтырып, 41-і қайтыс болып, тек 5,000-нан астамы емделіп шыққан. Әйтеуір қуантатына дәрі-дәрмек жеткілікті. Инфекциялық стационарлар науқастармен 60%-ға толыққан, дейді бас санитарлық дәрігер. Карантин уақытында халыққа дер кезінде хабар таратып жүрген бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінің өздері осы COVID-19-ды жұқтырып алыпты. Республика бойынша бұқаралық ақпарат құралдарының 7 өкілі ауырған, 13-і емделіп ауырғандан шыққан, 4-і тиісті ем алып жатыр. Қанда жеңіл формада ма? Иә. Айжан Есмағамбетова аурудың бұл түріне сенбеушілікпен қарайтындар көп екенін айтады. Әлемдегі жағдайды мысалға келтіре отырып, оған сенбеу мүмкін емес деді. Қазіргі кезде елде осы дертті жұқтырғандардың 80%-ында ауру белгілері симптомсыз өтуде. Оларды бақылауға алу тактикасы қайта қаралып жатыр екен. Ал жұмысы көбеген бас санитарлық дәрігердің айлығына үстеме ақы қосылмапты. Санитарлық эпидемиологиялық қызметінің мамандарына еңбек ақыға 5 айлық есептік көрсеткіштен бастап үстемақы төлеу қарастырылған. Демек, тек қарастырылған, сіздер әлі алған жоқсыз, онда айлықты алдыңыздар ма? Өңірлерде алды ба? Сіз енді бас санитарлық дәрігер ретінде, сіздің айлығыңыз өсті ме? Менің айлығым өскен жоқ. Әлі өскен жоқ? Жоқ. Ал бұл посттардың алынғанына қуанып, ауға барып қайтамын деп жүрегі алып шығып отырған жүргізушілерге ешқандай тест тапсырып, анықтама алудың қажеті жоқ. Шыға берісте дене қызуы да тексерілмейді. Осылай деген бас маман сөз соңында қонаққа бармаңыздар, қонақ шақырмаңыздар деп тағы бір ескертті. Айжан Иманғалиева, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Нұрсұлтан.